Сәлем, сәлем! Ғайыздар! Вау! Енді қайырлы кеш, қымбат көрермен, сағат тілі 19:30. Біз дәл қазір осы Астана аренада 5-ші дүниежүзі көшпенділер ойын аясында өтіп жатқан әлемге әйгілі жұлдыз, біздің әншіміз, Қазақстанның халық әртісі Димаш Құдайбергеннің Стрэнджер атты концертіндеміз. Атмосфера бөлек! Яхмат көрмендер, естеріңізде болса, осыдан 2 жыл бұрын, яғни 2022 жылы, қыркүйектің 23-інде Димаш өзінің Dear Star-мен, жанкүйерлермен, фанаттарымен Алматыда қауышқан еді үлкен алаңда. Ал бүгін мінекей Астана Арена стадионында алаңында тағы да мінекей өз достарымен қауышып жатқан жайы бар. Дәл солай әлемнің 80 елінен 10,000-ға жуық көрермен дәл осы Астана Аренада бүгін бас қосады. Енді қымбат көрермен, сахна сыртында 200-ге жуық адам және сахнаның өзінде 350-ден астам өнерпаз бүгін осы сахнада өздерінің өнерін паш етеді. Яшнымен, концерт қызыққа толы, эксклюзивті материалдар қаншама қымбат көрермен, сондықтан қабыл алмаңыздар. Шетелдік тыңдарман қымбат көрермен, бірнеше күн бұрын елордамызға ат басын тіреген жақсы білесіздер. Күні кеше Димашты концерт алдында қолдау мақсатында Dear Star арнайы кездесу өткізген еді. Және ол да қызыққа толы болған еді. Сол шарада болған жанкүйерлер сәлден соң бізге сұхбат береді. Дәл солай, міне осындай жанкүйерлер бізде, қымбатты көрермен. Вау! Аспан асты елінен келіп отырған ең үлкен делегация бізге бірер минуттан кейін сұхбат береді. Ал дәл қазір кешегі кеш қалай өтті, кешегі жанкүйерлер қалай бас қосты, әріптесіміз айтып берсін. Алдымен көріп алайық, кейін ораламыз. Алыстамаңыздар. Димаштың әр концертін, әр елдегі өтетін концертін немесе алдында, немесе концерт деңгейін, концерт алдында, препати концерттің артында, ақтепати деген дүниелер өтеді міндетті түрде. Қызықты нәрсе Андре Чилиден келген. Екі күйді үйреніп келген, Ерке Сылқым және Бал Браун. Қазір біз сол импровизация жасаймыз, Айгүл Үлкенбаевны шақырдық. Димаш менің сүйікті әншім. Оны ұлым арқылы таныдым. Біраз әндерін жатқа білем. Тыңдамай жүре алмайым. Плейлистімде қайталауда тұрады. Осыған дейін Дубай, Германия, Ереван, Армения, Малайзия, Гонконг, Стамбул, Прага, Алматы мен Астанадағы концерттерінде болғанмын. Мен Мексиканың Тихуана қаласынан келдім. 2020 жылдан бері Димаштың өнеріне тәнтімін. Қызыққаным сонша, оның 5 әнін испан тіліне аудардым. Қазір YouTube желісінде Димашқа реакция видеолар түсіремін. Бүгінгі аукционда Димаш Құдайбергеннің өзінің жеке 3 киімі сатылғалы жатыр. Оның ішінде қолтаңбасы бар. Осындай арнайы топтаманың күртесі. Одан кейін ары қарай көрсетіп жіберсек. Мынадай әдемі жидесі, жакеті. Және де осында әдемі жидесі. Ақ жидесі. Құрмет көрермен, бұл сатылған киімдердің ақшасы қайырымдылыққа жұмсалады. Бұл жыл сайынғы дәстүрге айналған жоба деп айтсақ болады. Дәстүрлі түрде өтеді. Қай мемлекетте өтсе де Dear Star-тың кездесуі міндетті түрде осындай қайырымдылықпен аяқталады. Міндетті түрде. Нихао, нихао, халайсыздар. Welcome to... Ал, жүріңіз. Я, қымбатты көрермен. Димаштың ең үлкен фан-клубы, ең үлкен делегация осы Қытай елінен келген еді. 100-ден астам жанкүйері дәл қазір осы Астана аренада жиналып отыр. Және жанкүйерлердің өз ретте енді барынша дайындықтарында айтып өтуге болады.
өздеріңізден бірге олар көріп тұрсыздар ғой, Димаш бейнеленген тулар да келіп отыр. Мінекей жанып тұрған шамдарды да көріп тұрған шығарсыздар, иә. Өте әдемі. Және жанкүйерлері өте енді харизмалары мықты деп айтуға тұрарлық, иә. Жанкүйер негізі дәл осындай болу керек. Иә, ең алғашқы фан-клуб бұлар енді Қытай елінен келіп отырған. Өйткені білесіздер, Димаш Құдайберген I'm Singer жобасынан кейін әлемге танылған еді. Дәл сол жобадан кейін ең алғашқы, ең үлкен фан-клубты осы Қытайдан келіп отқан жанкүйерлер ашқанын білесіздер. Енді ең үлкен фан-клуб деп жатырмыз ғой. Енді құрамында қанша адам бар және олар немен айналысады? Дәл қазір осы сұрақты сол делегацияның мүшесіне қойсам ба деп отырмын. Келіңіз, иә. Welcome to Kazakhstan. Welcome. Иә, келіңіз, келіңіз. Мінекей. Ал, келіңіз. Welcome to Kazakhstan. Сонымен енді бұл делегацияның құрамында қанша адам бар және олар немен айналысады? Okay, please, can you tell us more about your fan club, about Deers Club in China? How many people are there, okay? Okay, we all the there in the behind, we are part of Dimash official fan club. Wow. Yeah, our club has a follower about 140,000 followers. Бұл кісілер 2017 жылы ашылған клубы, 2017 жылы ашылған және де ең қызықсы бұл жерге, бұл клубта 140 мыңдай жазылушы бар. Вау! Және барлық әндерін жатқа біледі, көріп тұрсыздар ғой, ә? Димаштың әнін жатқа орындап жатыр қазақша. Алып қосар тағы да ақпаратыңыз бар болса, я мархабат. Anything else you can tell about your fan club? Our fan club started from 2017 to support Dimash everywhere. Wherever he has concert, he has an event. Yeah, we support online and offline. Everywhere. Okay. Біз Димашты әрдайым онлайн және офлайн қолдап отырамыз дейді. Біздің клубымыздың, фан-клубымыздың мақсаты да сол дейді. Біздің қонақтарымыз Қытайдан келген. Ялдағы енді жоспар бар шығар, жоспар көп шығар. Себебі Димаштың енді шығармашылығы өте енді үлкен масштабтағы шығармашылық деп айтуға тұрарлық. Қандай жоспар бар? Are there any plans for the future for the Deers Club in China? Our plan, actually, we follow Dimash's plan. Wherever Dimash has a plan, we will be there. Yeah. Димаштың қандай жоспары болса, біздің де жоспар сол дейді біздің Қытайдан келген қонақтарымыз. Вау, я таңғаларлық жағдай шынымен де. Жарайсыздар дейміз, тағы да қош келдіңіздер дейміз. Енді Димаштың жуырда ғана шыққан Angel Love атты әнін Қытай тілінде орындап береміз деп дайындалып келген екен біздің қонақтарымыз, солай ма? Yes, you said that you are ready to sing the Angel Love in the Chinese part. Could you please sing it for us? Okay. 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 Thank you. 准备好了吗? Angel Love. Yeah! We are ready. Let's go. Дайын екен. Кеттік ал ендеше. Ең үлкен делегация осы, енді 100-ден астам жанкүйер осы Қытай елінен келіп отыр. Енді дәл қазір қасыма Лео есімді жанкүйер шақырғым келіп тұр. Лео, келіңіз. Welcome to Astana. Okay. Енді керуені деп айтып жатырмыз ғой, достық атмосферасы бәрінше еркін, сондықтан да қош келдіңіз. Сізді біз көргенімізге өте қуаныштымыз. Nice to meet you. Nice to meet you. It's a pleasure to be here. Do you like City Astana?
Yeah, I love Astana. The city, the people, all amazing. Енді Лео Мырза бізде Испаниядан келген және қымбат көрме айта кететін жайт. Лео Мырза өзінің YouTube каналын ашқан. YouTube өзінің каналында 100 мыңнан астам оқырман бар және ол жақта Димаштың видеоларын салып отырады. Сол жайлы айтып берсе. We know that you have you run the YouTube account. And please could you tell us more about your YouTube account? What do you there? Well, I started a YouTube channel in 2008 because Dimash is amazing and I want to share the music with Latin America. Yeah. Okay. 2018 жылдан бастап бұл кісі YouTube арнасын ашқан екен. Осы Димаштың әндеріне кавер жасап, олар қызық ақпарат бөлісіп, Латын Америкасына Димашты танымал еткісі келеді екен. Мәсан, браво дейміз сізге, рахмет. Енді Лео Мырза бізде Димаш Құдайбергеннің Ұмытылмас күн әнін испан тіліне аударып және оны орындап жүр екен. Сол жаңа айтып берсе. And we know that you translated the Ұмытылмас күн to Spanish language. Could you guys perform it now? In Spanish or yes, in Spanish, Spanish please. Al mirarte yo de ti me enamoré, tus dulces palabras me hicieron creer. Mi alma se hechizó al verte andar y mis ojos no te dejaban de ver. Испан тілінде әсіресе, өте-өте ерекше. Көп рахмет. Thank you. We're waiting for Dimash in Mexico and all Latin America. Oh, okay. Very good. Енді арнайы бізде сізге Қазақстан телеарнасының атынан сыйлығымыз бар. Сыйлығымызды қабыл алыңыз. Жібермейміз. Бізде қазақтарда енді осындай арнайы бар. Okay. Thank you so much. And welcome to Astana. Thank you. Thank you. Міне қымбатты көрермен, сіздің қолыңызда алғысы келіп тұр. Енді қымбатты көрермен, өздеріңізді көріп тұрсыздар. Бұл жердегі атмосфера енді сөзбен жеткізу мүмкін емес. Тағы да айта кетейік, естеріңізге сала кетейік. 80 елден 10 мыңға жуық көрермен дәл осы Астана аренада Димаш Құдайбергеннің Stranger атты үлкен концертінде бас қосып жатыр. Енді жанкүйерлер енді әлемнің түкпір-түкпірінен жиналды деп айтып жатырмыз. Дайындықтары өте енді қызу, күшті дайындалып келіпті. Ия, Бексұлтан, өзің енді көріп жүрсің ғой, бақылап жүрсің. Енді отандық жұлдыздар, қазақстандық жұлдыз әншілерімізде Димашты арнайы қолдауға келіп, қазақстан еңбек сіңірген қайраткері, композитор, әнші ағамыз Құрмаш Махан, неке біздің ортамызда келіңіз. Кеш жарық. Көңіл күйім керемет, Димаштың концертіне Құрмаш келіп отыр. Бұл жалғыз қазақтың маңдайына ғана біткен үлкен бақ деп айту ол аз болады. Бұл әлемге мейірімділік, бейбітшілік жалауын көтеріп шыққан біздің Димашымыз, сондықтан да бұл концертке мен де өзім көрермен ретінде бір үлесімді қосайын деп келіп қалдым. Әрине, қазір енді Димаш дайындық жұмыстарын, соңғы дайындық жұмыстарын пысықтап жатыр ғой, бірақ Димаштың қазіргі жай күйін сіз енді жақсы түсінетін сияқтысыз. Әрине, ол міндетті түрде бір ән айтсаң да толық кеш берсең де ол толқу, ол қобалжу, оның барлығы оңай дүние емес, ол үлкен жауапкершілік. Бірақ біздің Димаш ол әлемдік деңгейдегі Димаш, сондықтан біз ешқандай уайымдамаймыз және концерттің керемет деңгейде өтетініне біз сенімдіміз, Құдайға шүкір. Тамаша, енді бүгін концертте не күтесіз Құрмаш аға? Концертте мен әлемдік деңгейдегі концертте көп бола берген адам емеспін. Мен енді әлемдік деңгейді көргім келеді. Ой, тамаша. Рахмет. Жақсы, рахмет. Сізге қош келдіңіз. Қолдап келгеніңізге көп рахмет. Қазақтың шығармашылығы әні жаса берсін. Әмин, әмин. Димашқа сәттілік, күш қуат берсін Алла. Тіл көзден аман болсын. Тамаша, тамаша. Енді көңіл күй біздегі осындай, қымбат көрермен. Қонақ көп келіп жатыр. Туристер де, шетелдік өнерпаздар да. Енді Димаштың жанкүйерлері өнерден құралақан еместігін енді айтып жатырмыз ғой, мына тікелей эфир барысында. Сондықтан да әнді мінекей естіп жатырсыздар, иә? Ал енді келесі қонақты шақыруға дайынсыз ба? Әрине. Келесі қонағымыз Жапониядан арнайы келіп отырған. О-о, келіңіздер. О. Хай. Hello. Келіңіздер, жапондық жанкүйерлер. О, ал. Окей. Келіңіздер, келіңіздер. Ал, көңіл күйлеріңіз қалай? How are you doing? Okay. How are you? I'm fine, thank you. О, рахмет, тамаша, тамаша. Ал, келіңіздер. Қолдарында байқап тұрсаң, енді сыйлықтары бар. Димашқа арналған және енді Димаш біздің бренд қой, бренд. Сондықтан да брендтелген неке киімдері де бар.
Бұл енді Димашқа деген махаббат, Димашқа деген сүйіспеншілік, Димашқа деген құрмет. Солай ма? Енді сыйлықтары туралы өздері айтып отырса? The first question, please, about the gifts and presents. Yeah. For whom you did prepare it? Шияйнару Димашуэно кадокуно президенту гифту. Бұл сыйлықтарды жапон жанкүйерлері Димаштың ата-анасына арнаған екен, қандасына, анасына және әкесіне. Супер, енді табыстауға мүмкіндік туады деген ойдамыз, себебі қазір енді олар өте жауапты істің алдында тұрған жандар ғой. Сонымен, ал Қазақстанға жалпы бірінші рет келіп тұрсыздар ма? Әсер қандай? Is it your first time in Kazakhstan? First time. Қазақстан. Қазақстандағы бірінші рет келуі Қазақстанға. Және енді әсерлері қандай болып жатыр? Ұнап жатыр ма Астанамыз? What do you feel? Do you like Astana? Астананы сүйемін дейді. Иә, Жапониядан келген енді арнайы қонақтарымыз, бұл да енді жапондық делегация деуге әбден тұрарлық, және олар да диерстар қатарында. Жапондық диерстар немен айналысады? Олардың жоспарлары қандай? Japanese diers, what they do, what the club do, what the club does. Казахстанと 日本の共通項っていうのは ホスピタリティの бұл кісілер Жапонияда Димашты танымал еткісі келеді, сол үшін де Дир фан клубында құрған екен. Тамаша, супер, енді қуаныштымыз, тағы да қош келдіңіздер дейміз. Енді айтып өтейікші, бір ақпарат бар. Димаш Токиода джаз фестивалінде жапондық танымал әнші Кодзи Тамакидің Иканаиды әнін орындаған еді. Енді сіздер тыңдағанда қандай әсерде болдыңыздар? Бағана бір ақпарат қоса кету керек. Бұл кісілер қазақтар мен жапондықтардың ұқсастықтары туралы айтып кетті. Өте қарапайым, өте қайырымды, мейірімді жандар. Қазақтар мен жапондықтардың қасиеттерімен өте ұқсас дейді. Оған қоса your reaction to the Ikan reaction, what did you feel? とても日本人よりも美しい日本語くれていますし、本当に感謝です。とても日本語を誇りに思っています。カザフスタン、I love you です。ありがとうございます。たぐで、かつ、ジャクスグレムディーで、今日のコナクター、イカナイで、ジャポンシャ、ディマシャイタン、イシプラクセンス、ウティキ。Құрымдады дейді, соны жеткізіп отыр. Үлкен жүргісі ғой. Енді көріп тұрсыздар, мене шаншар димашшылығын сүйіп тұрмаймын деп келген тыңдармандар, көрімендер өте көріп. Ағамыз тіпті мекей, бейтіп отыр мекей, көріп тұрсыздар, қолында екі елдің туғылары мекей бар. Бұл енді екі елдің достықтың белгісі, достықтың нышаны. Дәл солай. Енді біздердің қонақтарымыз айт шырқауға да дайын, бұлар кісілер өте қатты дайындалдық дейді, және қуана-қуана бізге Иканаиды әнін ең керемет жерін айтып береміз дейді. Иә, үзіндісін тыңдайық, Қазақстан телеарнасы қосылып болсын. Иканаиды, жүректі жаны жомарт елі бар, мейірбан халқымыздың көңілі дархан. Құқыңған қарасам бұл қасиетті жері бар, қойнауы шежіреме сырға тұлған. Жігіттерім өрмегесі жарқылдаған, алмас айтараған көк бүріден тек тілерміз. Біз кешебе сөзген бағып құйыр жүрді қалдасқан, баба жолым болашаққа жеткіземіз. Қасырладан сұртатқан тарихым тамыр жайған еңселімен елдерін елін сүйген қалқын қолда түн қатқан заманның ағымына ерсем деген даланың ұланары қыран құстай самғайды қолсыз әлден күркөкке қанатқа
армандарға жалғайдым, қуатап туған жерден қанаттанып. Кіндік қаным тамған жер, атадан бата алған жер. Кең байтақ талып қымбатсын маған, үміттің оты жанған жер. Құрметті көрермен, енді дәл қазір біздің жанымызға Словакиядан келген жанкүйер бар. Қазақша сіздермен амандасам дейді. Сәлеметсіз бе, есіміңіз кім, көңіл күйіңіз қалай? Менің атым Раушан. Қазақша Раушан, словак Ружена. Мен словакдан бардым Димаштың концертіне. Димаштың концертіне Астанада, Алматыда, Будапеште, Истанбулда болдық. Вау, тамаша, тамаша. Енді біздің Раушан ханым деп айтайықшы, яқшы, өзімізге кішкене тартып, енді абай айтпақшы, адамзаттың бәрін сүй, бауырын деп, енді бауырын деп өзімізше енді жақын тартып жатқанымыз ғой. Раушан ханым, енді Димаштың шығармашылығын өте жақсы жақсы көреді дегенсіз, оны көрініп тұр. Десе де енді қазақ тілін осыдан 2 жыл бұрын бастаған екенсіз, иә? 2 жыл, да. Менің мұхалимен қазақ. Мен 2 жыл қазақ тілі әкімін. Сонда қалай, онлайн бастадыңыз ба оқуды Словакияда жүріп? Словакия. Мен Братиславада, Астана, Словакия Астана тордым. Сонда қазақ тілін онлайн түрде үйрендіңіз? Қазақстанмен байланысқа қалай шықтыңыз? Do you learn it online? Do you learn Kazakh language online? Бардик онлайн, казак ютубе, да, ютубе казак, и потом сон, казак мухалимен гладать. Кездестім. Деми, Анедерин, Димаштин Анедерин, Анедерин, Адам Даршилалик. Паша, Адам, тыңдай берсін. Да, Луцкий, там у него Луцкий характер. Раушан ханым, енді осы орайда өзіңіз Димаштың қай әнін жақсы көресіз? Да. What song of Dimash do you like more? What's your favorite song? This is the secret. Yes. Мен жақсы көремін көп Димаштың әндерін. Ави Мария, Амир, Димаш,
Димаш Мансурмен, Мансурмен. Мерсин. Гитара толы. И Димаш. Тамаша. Біздің сізге арнаған сыйлығымыз бар, ұсынсақ. Раушан ханым, енді бізге келіп, осылай қазақ тілін үйреніп жүр екенсіз, көп рахмет. Қазақстан телеарнасынан мінекей осындай сыйлықты қабыл алыңыз. Құтты болсын. Көп рахмет. Енді біздің Раушан ханымның да Димаш Құдайберген сияқты өзінің фанаттары бар. Бексұлтан байқасаң, мына оң жақ бетте отыр екен. Олармен де таныса отырайық. Қайырлы күн, кеш жарық деп айтайық, я. Қай жақтан келдіңіздер? Астана. Астанадан. Астана. Барлығы жергілікті мінекей. Ау, сіз қай жақтансыз? Қостанайдан келдім. Қостанай. Менің жерлесім. One love. Көп рахмет. Иә. Сонымен бүгінгі әсер. Иә, қош келдіңіздер тағы. Енді қымбатты көрермен, дәл қазір нағыз концерттің дайындығын Қанат ағадан артық ешкім білмес. Дәл қазір енді Қанат аға, қайырлы кеш, келіңізші. Ортамызға алайық сізді. Мына камера. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй жақсы, бәрі. Аха, өздеріңізде қалай? Енді бізде бәрі жақсы. Енді 80 елден 10 мыңнан астам жанкүйер келіп жатыр. Бәріне қуаныштымыз. Енді дәл қазір Димаштың көңіл күйі, дайындығы қалай? Оны сізден артық енді ешкім білмес. Енді кез келген концерт үлкен толғаныс, үлкен толқудан тұрады. Сондықтан Димаштың жүрегі дұрыс-дұрыс, бірақ енді көрерменмен қауышуға асық, қазір дайындалып жатыр. Халық тезірек кірсе, тезірек бастаймыз деген ой бар. Сондықтан жігіттеріміз, қыздарымыз бәрі сақадай сай. Сахнаға шығып өнер көрсетуге қазір 300-ге жуық адам дайын тұр. Тамаша, тамаша. Енді концерттің ерекшеліктеріне де бір тоқталып алсақ. Немен таң қалдырады бүгін Димаш? Енді бүкіл достарын, әлемнен барлық достарын шақырып, мінекей осындай той жасап жатыр ғой. Енді ерекшелік дегенде қайдам, оны көзі қарақты көрермен өздері көрер. Димаштың қасында қазір билейтін бишілері әртүрлі елдерден келді. Қазақстаннан, Камерун, Эфиопия, Қытай, Ресей сияқты мемлекеттерден, Украинадан келіп атқан азаматтар бар. Барлығын осы сахнада біріктіріп жатыр. Біздің президенттік оркестрдің қыз жігіттері өнер көрсет. Сонымен қатар үлкен жастардың хоры өнер көрсетеді. Сол енді қалғанының барлығын көрермен қауым көре жатыр. Осында сахнаға, осы концертті даярлауға 200-ден астам, 300-ге жуық адам қызмет жасап жатыр. Сондықтан енді барлығының еңбегінің нәтижесі дұрыс болып шықса екен деген тілегіміз бар. Лайым солай болсын. Өзіңізде ше аға, қобалжу бар ма бойыңызда? Әрине, халықтың алдына шығу оңай емес. Сондықтан мына көріп отырған көзқарақты көрермендердің барлығына, осы Димашты концертін қолдап келіп отырған азаматтардың барлығына да шын көңілден алғыс айтамын. Шаңырақтарыңызда шаттық болсын, қызық пен қуаныш қана болсын деп тілеймін. Иә, енді байқап отырсаңыздар, Димаштың әкесі келді деп бүкіл дүйім жұрт неке жиналып жатыр, түсіріп жатыр. Өзіңізге де жанкүйер бір жағынан, иә. Бұл лебізді де қабыл алыңыз. Енді қымбатты көрермен, дәл қазір Астана аренаға 50 мыңнан астам, иә, осында жанкүйер жиналып жатыр. Бәріне айтарыңыз бар ма? 50 мың емес, енді 24 мың адам, екі күнде 50 мың болады. Иә, жалпы есепте. Сөйтіп келіп жатыр, жұрттың барлығына да, көңіл бөліп келіп жатқан азаматтардың барлығына да айтар алғысым шексіз. Тек қана шаңырақтарында шаттық болсын, елімізде амандық, тек қана думанды күндер көп болсын. Жеңгір көктің ең құзаршыңдарынан біздің көк байрағымыз желбере берсін. Тамаша, Қанат мырза, енді концерт өз деңгейінде өтсін, біз сізге алғыс білдіреміз сұхбат бергеніңізге. Барша жанкүйерге бір сәлем айтып қойсаңыз, тілегіңізді айтып қойсаңыз. Тілегімді айтып жатырмын. Баршаңызға тек қана амандықта кездесейік, отбасыларыңызды қызық қуаныш болып, сүйіншілетіп, әдемі жақсы жаңалықтармен кездесейік деп тілек айтқым келеді. Тамаша. Біз де сізге жақсылық тілейміз. Рахмет. Ал Қанат ағаны шығарып салайық. Иә, мінекей біздегі атмосфера қымбатты көрермен дәл осындай. Енді біздің Димаштың әкесін барынша танып жатқан мінекей тыңдармандары, көрермендері әлі күнге дейін рахмет, рахмет, көп рахмет тілектерін айтып жатыр. Бірақ та уақыт тапшы, себебі бірер минуттардан кейін концерт басталады. Үлкен шоу форматтағы концерт. Енді 25 мыңға жуық көрермен келіп отыр.
оның ішінен 80 елден астам, мыңдаған диерстар келіп жатыр барынша. Енді бұл Stranger концерті Астана аренада өтіп жатыр. Тағы да естеріңізге сала кетейік, бұл концерт 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынның аясында өтіп жатыр. Ал жалпы дүниежүзілік көшпенділер ойына алла 100 мыңға жуық турист келген екен. Тамаша, біздегі атмосфера, біздегі вайб, қымбатты көрермен, дәл осындай. Енді өзім, Бексұлтан, өте қуаныштымын. Дәл осындай енді жұмыс бабымен, осындай ерекше концертке келіп. Жұмыс болса да, көрерменмен қауышып, осындағы шынымен Димаштың жан күйерлерін көрсетіп жатырмыз. Бәрімен танысып жатырмыз. Танысып жатырмыз. Олар да құралақан келмепті. Бәрінің де сыйлықтары бар. Димаштың өзіне, және өз ара енді кеше ғана бір той жасап алғандары бар. Енді қымбатты көрермен, дәл қазір біз енді Қазақстан телеарнасы осы концерттен сіздерге ең үлкен атмосфераны сыйлауға және тарқатуға тырыстық. Ал дәл қазір енді ақпарат тізгініндегі әріптестерімізге сөз кезегін бергіміз келіп тұр. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін көп рахмет. Дәл қазір Альбина, сөз кезек өзіңде. Біздегі атмосфера, біздегі вайб дәл осындай болды. Міне, көрсетіп қояйық.